Ақпанның бірінен бастап Алматы халықаралық әуежайына 150 шақты халықаралық рейстер келіп қонса, олардың ішінде 17 мыңнан астам жолаушы болған. Олардың 200-ге жуығы Қытайдан келсе, күдікке ілінген, 42-сі толыққанды тексеруден өткен. Абырой болғанда ешкімнен қауіпті індеттің белгілері анықталмаған. Бүгін Алматы қалалық штабында қала әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмаровтың бастамасымен халықаралық әуежай тағы да тексеруден өтті. Бұндай тексеру күнде жүргізіліп жатыр. Өздеріңіздер естігенде алдында неправительственная организация дейміз, волонтерлар келіп өздері басқаша өздерінің көздерімен тағы күнде де түнде де тексеріп жүр. Алматыда коронавирустық инфекцияның таралып кетпеуіне арналған эпидемиялық шаралар қарқынды жұмыс атқарып жатыр. Қалалық штабтың басқаруымен бүгінгі таңда жағдай толық бақылауда. Жеке басты қорғайтын киімдер мен медициналық препараттар жеткілікті, дейді қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы. Қаламызда бұдан бөлек резервтік госпиталь осы қауіпті аймақтардан келетін, әсіресе Қытай Халық Республикасынан келетін азаматтарды оқшаулауға, мынау инкубациялық кезеңді толық өткізгенге дейін, олардың денсаулығын тексеріп болғанға дейін оқшаулауға бүгін даярмыз.